Сельмаш көпірінде ашылмай жатып дау шықты. Мердігер компаниялар екі жолақты көпірді көліктердің 90 градусқа бұрылуына мүмкіндік болатында етіп жасаған. Көпшілік тұрғын бұған наразы, себебі қыстағы көктайғақта бұл жермен жүру мүмкін емес дейді олар. Әлеуметтік желде бірнеше күннен бері тұрғындар мұны талқылап та жатыр. Жолдың тарлығын бірі велосипедтің жолағына теңесе, енді бірі Қазақстанның жері кең болса да жолдары тым тар деп келеке еткендер. Ақтөбеліктер қазынаның қалтасы кең болса да жолдары неге тар етіп салатынын түсінбей әлек. 90 градусов поворот. Көпір 90 градус болып салынбай-ақ қойсын, ертең қыс кезінде тайғақ болып, соңғы көлік апаттарына ұласып, зардабын шегетін қарапайым халық. Осыны неге ескермейді екен? Жоғардағылар ақылды болып, біз ақымақ болуымыз керек па? Мына мостың жанында тұрған үйлерге ыңғайсыз біздерге. Өйткені машинамен келіп кетуге не кіре алмайсың, не шыға алмайсың дордан аулаға. Сосын екіншіден мына шаң стройка жүріп жатыр. Сосын мына дірілдетіп выбрать жасап үйлерге трещить кетіп жатыр. Магазинге де үйге де трещин жатыр. Көпір пайдалануға берілсе де құрылыс жұмыстары әлі де қарқынды жүріп жатыр. Бұл өте күрделі жоба, өйткені бұл көпірге 6 жолдың торабы түйіседі. Кезең-кезеңмен жарық шамдар орнатылып, қосалқы жаяу жүргіншілер жолағы салынады. Көпірге жауапты мамандарға хабарласып, мән-жайды білмек болдық. Олар көпір құрылысының толық аяқталмағанын алға тартты. Болашақта 4 жолақты болып ашылатынын ескертті. Қазір пайдалануға берілген 2 жолағы тек бір бағытқа ғана арналған. Уақытша іске қосылған көпір толығымен 2020 жылдың соңында ғана қолданысқа тапсырылады. Келесі аяқталғанда мына қазіргі ашылған путепроводтың үстімен бір бағытта Арынов көшесінен Еңбекші көшесіне қазіргі түсіп жатқан. Ол бір бағытта вот Еңбекші көшесімен барып, Еңбекшімен Зинченкоға түсіп жатыр, және де Жиенбаевға түсіп жатыр. Және жаңа жерде екіге айырылады. Сельмаш көпірі 1961 жылдан бері жөндеу көрмеген. Мамандар осыдан 3 жыл бұрын құлағалы тұр деп анықтаған болатын. Құрылыс жұмыстары 3 жылға созылмақ. Тендер жарияланып, оны астаналық мердігер компания Қазақ жол құрылыс ұтып алған еді. Құрылыстың жобалық сметалық құны 2 миллиард 800 мың теңге. Жергілікті билік оның 70% республикалық бюджет есебінен қаржыландыруда жоспарлап отыр. Лағат Арғынұлы, Мирлан Аманжолов, Тәулік.